Достар, бүгін сіздермен, короче, Роблокста өзіміздің үйімізді құруды жалғастыратын боламыз. Достар, короче, мен пляждағы үй жүрмін, қараңыздар. Короче, осыдан алдыңғы бөлімде, короче, пляждағы үйді бастап қойған болатынбыз. Достар, короче, бүгін аяқтауға тырысатын боламыз. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, менде 5 миллион 717 мың бар. Достар, давайте аямай лайктарыңызды басып отырыңдар, подписаться кетіңіздер. Давайте, мен осыны 2 сағат жинадым. Достар, короче, давайте үйімді қараңыздар. Мен екінші этажға, короче, кішкене апгрейд жасап қойған болатынмын, кішкене заттар алып қойған болатынмын. Қазір көрсетемін сіздерге. Менде екі идея болып тұр: 300 подвал сатып алсам, бірақ мен біреуге барып көрдім, подвалда жоқ екен. Подвалды соңына қалдырамыз, достар. И, короче, менің бірінші үйім 100% болып тұр, достар. Все, достар, бізге, короче, давайте бірінші стеналарды қойып тастайық та. Давайте бірінші стеналарды қойып тастайық. Менде стена дейді, тағы да стена дейді, потолок, потолок 280 кеңдеу, лифт, лифт 300 мың. Давайте алайық, лифтті алдым. Стена аламыз, достар. Давайте алып тастай берейік стена, анау мынау дегендерді. Все, кеттік, бірінші этаж жақтап тастайықшы. Оңай, достар, бірінші этаж онша болмай тұр. Все, растение алайық, тағы да бір растение алайық. А че, мұнда свет жоқ па, не? Мына свет жоқ, достар. Короче, мен потолок алған болатын едім, бірақ потолок 400 мыңға алған болатын едім, бірақ че то қоймай жатыр, достар. Че то бір баг болып қалды ма? Все, мынаның барлығын аламыз, шкафты аламыз. Мә, менде уже 4 миллион қалды. Жете ма, достар, жете ма? Е, мам, миллиард ақшам кетіп жатыр ғой менің. Мә, менде 4 миллион. Мә, достар, 3 миллион қалды уже. Е, ма, достар, ақша деген жаман кетіп жатыр ғой, жаман емес кетіп жатыр ғой ақша деген. Мә, стол аламыз, ТВ де аламыз, стол, окон аламыз, стол аламыз. Достар, стол майда, анау мынау ғой, оны кейін алып тастаймыз. Давайте енді мына жерді алып тастайық. Растение аламыз, ТВ аламыз, мыналарды алып тастайық, дверді алып тастайық, растение алып тастайық тағы да. И бізде мына комната, по идее, болды. А, жоқ, жоқ, ана жерде тағы да бір зат бар екен. Растение дейді, растение алып тастайық 100 мыңға. А, бір растениенің 100 мың тұрады, прикиньте. И, короче, достар, давайте мына жақта кішкене алып тастайық, апгрейд жасап жіберейік мына жаққа тағы да. Мә, достар, мынаның өзі қанша кетті, ё-моё! Мына жақ шіле қымбат екен. Все, кеттік, біз мына жаққа барамыз енді, достар. Мына жақтан барып, короче, өзімізге искусство 26 мың алып тастай салайық. Все, искусство алдым. И бізге тағы да искусство 109 мың, прикиньте, искусство бір, искусство 109 мың. Короче, ана жердегі кішкене стул стул дегендерді кейін алатын боламыз, достар. Оған ақша жинау оңай болады. Мына жердегі туалетті алып тастайық онда. Туалет, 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 душ, ванна алып тастайық. Все, туалет алынды, достар, туалет алынды. Все, болды, туалет дайын, достар. Мына жерде туалет дайын. Енді бізге дверь слишком қымбат. А, потолок керек бізге, достар, потолок керек. Потолок болғанда свет та болады. И бізге дверь дейді, 170 мың дейді. Давайте дверь ала салайық мына жерге. И тағы да бізде 200 мың қалды. 200 мыңға дверь дейді, дверді кейін аламыз, достар, өйткені дверь деген вообще қымбат екен. Стена 33 мың. Мына нағып көрмегенмін, достар. Давайте мына үйде аяқтап тастауымыз мүмкін, достар, осы бөлімде. Все, ковер аламыз. И бізде компьютер, мә, компьютер дейді. Все, 65 мың қалды. Стена кейін аламыз. Все, е, мына, достар, компьютер, бірақ не екен? Бірақ мына жерде секіретін, жүгіретін жер бар екен. Дүк, дүк, дүк деп жүгіресің ғой, короче. Все, тағы да не бар, достар? Менде 30 мың қалды, енді мелочь қалды. Оған не алуға болады, достар? Білмеймін, достар. Все, кеттік, үйден шығайық біз, үйден. А, 30 мың. А, не алу керек, достар, бізге? Аты не еді? Столдар алу керек бізге. Ойбай, қайта шығып кетіп жатырмын ғой. Все, бізге стол алу керек. Мына жерде 30 мың стол, по идее, достар, 31 мың екен. 34 мың жетпейді. Вот тупой, жетпейді, достар. Мың ақ доллар жетпейді, достар. Бір столға мың ақ доллар жетпей тұр. Мына жердегі искусствоны алдым 109 мыңға. Еман, жаман қымбат, достар. Давайте аямалатыңызды басып отырыңдар, подписаться етіп кетіңіздер. Сіздер үшін осынша алып жатырмын. Мә, енді 400 мың түскен ба? Е, болмайды ғой мынаның деген. Жаман аз түсіп жатыр, достар. 1000 доллардан түседі, достар. Бірақ 400 мыңға шүкір, достар, шүкір. А, мен мына комнатаны жасадым ба? А, по идее, достар, мына комната жасап тастаған сияқтымын. Мына комната, иә, достар, мына комнаталарды жасап тастаған, мен білемін. Все, бізге подвалды қаша алмаймыз. Кетіп, үстіне смело кете берейік, достар. Біз екінші этаж дайындап тастайық. Онда қалған мелочьтарды алып тастаймыз ғой. 208, енді күте тұр, енді күте тұр. Маған стена керек. Ең арзан стена мынау екен қаша, достар. Все, осы стенаны аламыз тогда. Все, стена дейді, тағы да бір стена аламыз. Все, стена алынды. Давайте мынаны алайық тағы да. И мынау ТВД, МВД, ШВД, потолок и дверь дейді. 170. Дәл келіп тұр ғой, достар, компьютерға. Мә, ема, мынау дәу ғой, ема, достар. Давайте үш нөмірде осындай болсын бізде. Ойбай, 59 ақ доллар қалған ғой, прикиньте, достар. Көріп кетіңіздер, 59 доллар қалған, 0 доллар қалған, е. Все, достар, мен вертолетім әкеліп қоюға болады осы жерге. Достар, мен вертолетім әкеліп қойдым кешегінде, короче. Мә, менде 100 ақ доллар қалды. Давайте 100 долларға не аламыз, достар? 100 долларға стена аламыз, достар. Давайте стена алып тастай салайық. Стена, стена, стена керек маған. Екінші этаж, достар, сыртынан кейін қарап көреміз, қандай әдемі болатынын. Дверь, е мое, дверь деген жаман қымбат қой. Дверь 33 000. Мынау деген арзан енді, достар, мына дверь арзан. Ана дверь че то жаман қымбат қой, достар. Мә, ақшам құртып қойдым ана машина. Все, кеттік. Мында, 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 міне, 100 000, 101 000 стена аламыз. Давайте, стена алынды. Дверь 104 000. Мә, стенадан қымбат қой дверь. Давайте кет, шығып кетейік. Фук, секіріп кете салсын, паркуризм. Все, достар, бізге тағы да ақша керек. Мен ақша жинауым керек тағы да, достар. Мә, есінен шығып кетейік, достар. Сіздерге сабақ қалай, онлайн, офлайн, офлайн деп па? Короче, күте тұрыңыздар, мен вертолетім әкелейін. Давайте мына 100%, достар, менде уже 100%. Кайф, достар, 100% болған кайф екен. Все, бізде 16 000 жиналып қалыпты, достар. Давайте кеттік, мен сіздерге вертолетпен кататься етейік. Давайте, вертолет деген кайф, достар. Мына менің осыдан алдыңғы үйім, достар. Көрмеген болсаңыздар, көріп кетіңіздер. Өте мықты үй шықты, достар. Бұның подвалы бар, достар. Достар, одан соң мен вертолетпен ұшып жүрген, ұшып жүр, ойбай, ұшып жүргенде, короче, бір комнатаны көріп қалдым, ол жасалмаған екен. Одан соң вертолетпен қойдым, жасап тастадым. Одан соң сразу 100% болып кетті. Кайф, достар. Все, достар, мына үй вообще да. Достар, давайте дауысыма бә бермеңіздер, кішкене ауырып жатырмын. Все, давайте кеттік. Әнекей, менің вертолетім аппақ болып тұр. Давайте сап сары қылып тастаймын. Комментарий жазып кетіңіздер, сіздер қандай түс ұнайды. Давайте кет, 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 кет. Хеликоптер алайық. Хеликоптер, хеликоптер, хеликоптер. Все, уху, хеликоптер. Летать басайық. Все, летать. Енді бізге қайда бару керек? Арт жаққа да, по идее. Иә, арт жаққа бару керек, достар, бізге. Кеттік, өзіміздің ана үйді үстінен көрейік. Міне, короче, осылай ұшып жүргенмін ғой. Қарап қалсам, бір үй жасалмаған, сразу жасап тастаған соң ғой. Ақша деген қыруар еді ол уақыт. Все, достар, біз қалаға ұшып бара жатырмық. Давайте сіздер айман лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мына балдар әлі жасап жатыр екен. Мынада хеликоптер бар екен, қараңыздар. Мына балада да хеликоптер бар екен. Көк көмек жасап қойыпты. Гонка ойнайсың ба? Давай гонка деп па. Все, менікі аппақ хеликоптер, короче, өзгеше хеликоптер. Все, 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 все. Мә, достар, бізге қалаға бару керек. Оған үшін видеоны қосатын боламын. Қараңыздар, дельфиндер жүзіп жүр, бірақ ол өтірік. Давайте, достар, аямалы лайктарыңызды басып отырыңыздар. Қалаға жетіп алайын, одан соң видеоны қосатын боламын. Достар, давайте лайктарыңызды басып отырыңыз. Все, достар, мен хеликоптерімді алып келдім. Хеликоптермен қалағанша ұшуға болады, достар. Менде оған 400 тағы да бір нәрсем жинап қалыпты. Е мое, есігім ашылмай қалды ғой. Все, достар, давайте. Мына жерде мұз қатып қалыпты ғой, е мое. Все, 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 кет, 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 кет. Подвалды кейін сатып аламыз, достар. Кет, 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 кет. Мен қашшы, достар, бір адамдардың үйінен көрдім. Короче, бізге қайық, кеме сатып алуға болады, достар. Кеме сатып алғым келіп тұр ше қазір. Перита пол дейді. Мә, достар, әлі миллиард зат күтіп тұр екен ғой. Неғып алдым? Күтіңіздер, мен бір зат көріп қалдым мына жерде. Перила дейді, аламыз. Лестница дейді, аламыз, достар. Все, мына жерде шыққан барлық затты алып отырмын, достар. Все, бізде, короче, мына жақ дайын болды, мына жақ дайын болды. Мына жерде есік бар ма, не? Ой, ема, мықты ғой. Все, достар, кеттік, үйге барайық. Менде 25 000 ғана қалды. Мә, хеликоптермен ұшып келемін, ұшып келемін дегенше, бізде 500 000 жиналып қалды. Давайте, енді бізге мұнда кіріп кету керек үйімізге. Фью етіп кіреміз. Давайте ақша жинап алайық. Менде, көріп тұрғандарыңыздар, төртеу не бар, аты не еді, подарок бар. Достар, комментарий жазып кетіңіздерші, мына үйге қалай үй салуға болады? Ема, 35% жасап тастағансыз ғой. Мына домды қалай жасау? Про қалайсың, друг мой, дорогой мой? Все, достар, мына жер қалай үй салады, достар? Комментарий жазып кетіңіздер. Давайте, біреу салып па? Жоқ, ешкім салмаған. Про, қалайсың, бро? Жоқ, достар, қалай салып мына жер? Комментарий жазып кетіңіздер, мен салғым келіп тұр. По идее, екінші үйді аяқтау керек бізге, сондай сияқты, достар. Бізге екінші үйді аяқтау керек сияқты. Давайте өзіміздің екінші үйімізге барайық. 35% аяқтап тастағанбыз ғой, короче. Мә, 70 000 жинап қалыпты ғой. Все, кеттік екінші этажға, достар. Хеликоптер әдемі болып тұра берсін біздің, достар. Одан соң алдыңғы видеода мен мықты көлік алған болатынмын, достар, көріп кетіңіздер оны да. Көлікпен тағы да бір вертолет алған болатынмын. Екеуі де мықты мықты екен, достар. Мықты көлікпен, мықты вертолет. Мына жерде мен helikopterмен ұшып келе жатқанда, короче, стенаны көріп қалдым. Все, стенаны аламыз. Тағы да стена, стена, стена аламыз. И бізге тағы да стена алу керек. Мә, стена деген жаман қырғын ғой. Окно алу керек, одан соң тағы да 71 000. Мә, а, потолок дейді. Потолок керек, достар, бізге. Потолок болғаннан соң, бізде свет та болады. Свет қайда? А, міне. Достар, пәске түсейік. Бізде қазір пәсте орындықтар бар, орындықты алып жүрейік. Жаймен деп осылайынан орындық қоя береміз. Тогда, достар, стулды алайық. Все, тағы да бізге стулға 32 мың керек, достар. Мә, тағы да маған 5 миллион жинау керек болды ғой, достар. Көріп тұрғандарыңыздай, 5 миллион сразу кетіп қалды маған, достар. Әлі маған 1 миллиард жинау керек сияқты. Ей, все, достар, нормально, нормально. Ойбай, қуып жатыр, достар, қуып жатыр, қуып жатыр, ё-моё. Ей, қумасай, Роблокс. Мә, достар, Роблокс қуып жатыр. Мә, Роблокс, сен өйтіп не қумасай, Роблокс. Мә, достар, комментарий жазып кетіңдер, «Роблокс, қума» деп. Мә, қуып жатыр, достар, қуып жатыр. Короче, достар, аймалдайтыныңызды басып кетіңдер. Роблокс деген жаман қуып жатыр, мал болып кетті, мал, ё-моё. Достар, все, күте тұрыңыздар. Қазір біз reset деген затты бассақ, че-то қатты қуып кетті ғой, достар, қатты қуып кетті. Неғып reset деген зат басылмайды да, don't reset деген басылады? Түк түсініксіз, достар, түк түсінбеймін, түк түсінбеймін, ё-моё. Достар, ей, шықпай кетті ғой, ё-моё, достар, үйден. Мә, достар, а, өйстіп кетеді ғой енді. А, достар, бастан өзі айналып жатқан шығар. Е, мал болып кеттік қой. Все, дұрысталған сияқты. Мә, достар, күте тұрыңыздар, ақша жинамайын, достар. Достар, короче, қараңыздар, вертолеттің жыны сияқты потолокқа қойып қойдым. Қараңыздар, парковкаға қоятын жері, короче, бізге потолок. Достар, все, кеттік. Бізде 75 мың жиналып қалыпты, достар. Мен десе ақша жиналғанда қосамын деп едім, шыдай алмадым, достар. Давайте, 300 мың бар, давайте, кеттік. 300 мыңды құртайық, достар, 300 мыңды құртайық. Все, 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 все. Давай, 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 давай. Достар, көп зат ала бер, ала берсең, көп заттар ашыла береді. Давайте, кеттік. Мына жерде миллиард зат бар екен әлі, достар. Мә, мынаны қарағым келмей жатыр. Қой, достар, кете беремін мен, кете берейін. Все, кеттік, басқа домға кетейікші. Ё-моё, қарағым келмей жатыр ананың түріне. Все, мына домға барамыз. Ох, мына дом че дұрыстау. Опана, все, аламыз. Окно алу керек бізге. Алдық, окно алдық. Бар окно. Телескоп дейді. Ема, телескопты қарауға бола ма? Мә, достар, ай көрініп отыр, а деп қарауға болмайды, прикиньте. Бірақ сатып алдым соны. Все, мишка, собака, ту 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 деген. Опана, твд, твд да бар әлі. Ё, достар, мә, қырғын зат бар ғой, ё-моё. Секіреміз, өлеміз. Достар, менде 600, 700 мың бар. Короче, сол 700 мыңге қазір жұмсайтын боламыз ақшаны, достар. Давайте, үйді бізге, короче, до конца аяқтап тастау керек. Ё, достар, менде қатып жатыр. Тағы да мына жақта 11 мың жиналып қалыпты, базар жоқ. Все, 11 мыңды аламыз, кетеміз, достар. Кет, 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 давай, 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 давай. Достар, бізде почти 1 миллион бар. Қазір сол 700 мыңды құртатын боламыз, достар, 700 мыңды құртатын боламыз. Давайте, лифтпен барайық үйімізге. Лифт, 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 лифт. Давайте, екіге шығайық. Все, екіге кеттік. Все, достар, екіге смело келіп алған соң, короче, все, бізге енді мында, а, мына жер балконда, мына жер балкон. Все, мына жер еді біз жасап жатқан жер. Бізде, короче, тағы да не керек? Компьютер керек. Оның соң ең арзан зат 37 твд екен. Твд алайық. Че, мен твд алдым, 27 мың қалды ма? Че, қандай баг мынау? Мә, достар, мен 700 мың болды ғой. Роблокс, малсың ғой. Е, ма, дос, айтыңыздаршы, менде 700 мың болды ғой, ақшам сразу нөл болып қалды. Вот тупой мал, Роблокс, ішексің ғой. Мә, достар, көрдіңіздер ғой, менің ақшам 700 мың болды. И, короче, сразу қарап қалсам, менің ақшам нөл болып кетті. Достар, қалай сонда, қалай, айтыңыздаршы? Мал Роблокс, қуаныш мал әкенің баласы, блядь. Все, достар, твд алдық. Мал, PlayStation бар екен. Бізде 137 мың қалды. Полка, полкаға ғана жетеді. Все, бітті. Штандарым тұр, киімдерім тұр. И все, шығып кетейік. Мына жерге шығамын енді оны тағы да. Все, кеттік, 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 шығып кетейікші. Ё-моё, мал Роблокс, малсың ғой, білесің ба сен, Роблокс, мал. Достар, комментарий жазып кетіңіздер. Қазір Роблокс қумағанда, мен ақшам смело жететін. Достар, комментарий жазып кетіңіздер. Мен ақшам вообще көп болды ғой, достар. Комментарий жазып кетіңдерші. Давайте, «Роблокс қумаш» деп жазыңыздаршы, достар. Айтыңыздаршы, менің ақшам 700 000 болды. И, короче, сразу ТВ де алайын деп едім. ТВ де алайын десем, ТВ де жоқ, жоқ болып кеткен. Достар, комментарий жазыңдаршы. Роблокс мал қуып жатыр, достар, мал. Сонша ақша жинап едім ғой, ёптігдік ішек Роблокс. Мә, тағы да жетпейді ғой. Еттік, достар. Тағы да не бар бізде? 208 000-ды аттап кетеміз. Все, кеттік, мұнда кірейік, достар, мұнда кірейік. Мұнда не бар? А, дверь, дверь сатып алу керек бізге. А, ақша жетпейді ғой, айтпақшы. Все, бізге перила сатып аламыз. Одан соң тағы да окон дейді. Оконға ақша жетпейді. Дверь, дверь, тағы да 4 доллар керек бізге, достар, 4 доллар. А, стена, стена, стена жетеді мынаған. Все, стена аламыз. И тағы да 70 000-ға. А, ақша жетпейді уже. Мә, достар. А, бізге неге жетеді, айтпақшы? Орындық бар ғой, стулға жетеді, достар. Кеттік, кеттік, кеттік. Ойбай, мындай емес. Где бір стул алып тастайық. Стул, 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 стул. А, мынау 34 екен ғой. Ойбай. Все, стул аламыз 32 мыңға. Бізде 100 ақ доллар қалды, 100 ақ доллар. И бізде 33 000. Келесі стул, достар. Давайте сондай мелочьтермен, короче, стулдарды алып тастаймыз, достар. Мелочьтермен стулды алып тастаймыз. Әкең кетші. Мал Роблокс қуып, достар. Мен 700 000 қайда жоғалды? Аспанға кетті, достар, аспанға кетті. Е мое, мал Роблокс. Достар, комментарий жазып кетіңіздер, «Роблокс мал» деп. Достар, айтыңыздаршы, Роблокс қуып жатыр. Комментарий жазып кетіңіздер, достар. Роблокс неғып қуып жатыр? Е мое, достар, комментарий жазып кетіңіздер. Достар, айтыңыздаршы, достар, қалай осылай 700 000 жоғалып кеткеннен соң кімде настроение болады үй салуға? Достар, комментарий жазып кетіңдер. Крыша дейді, 54 аламыз. Все, әкең. Достар, менде Роблокс қуып жатыр тағы да. Әкең Роблокс мал, нерв жеп бітпеді, нерв жеп біттің ұшы, ішек. Опана, стена алдық. Тағы да бір стена. А, ақша жетпейді. Әкең, ақшам деген бітіп жатыр ғой. Е мое, алмаймыз, алмаймыз, бүйтіп өтіп кете саламыз, достар. Мә, достар, Роблокс жаман қуып жатыр, жаман қуып жатыр ше. 700 000 қайда кетті сонда, айтыңыздаршы? 100 000 қайда кетті? Жоғалып кетті, епті ішек. Все, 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 маған ақша жинау керек, тағы да ақша жинау керек, ақша жинау керек. Опа, опана! Достар, бізде күн батып кетті. Одан соң біз үйдің жақсы жаңалық бар, достар, жақсы жаңалық бар и жаман жаңалық бар. Достар, қайсысынан бастайын? Давайте жақсысынан бастайын, арт, ойбай, жаманынан бастайын, арты жақсы болсын. Достар, мен ақшам 430 000 ғана болды. Жақсы, біз 40 пайызын орындадық. Достар, давайте лайктарыңызды басып отырыңыздар. Достар, давайте мен төрт, а, давайте 500 қылып кете салайық. 500, тағы да, тағы да 2000 доллар, 3000 доллар. Все, кеттік, кеттік. Қараңыздар, менің үйімде бүйтіп қарап қалсам, үстінде Санта тұр екен, достар, Санта тұр екен. Давайте, Санта үйіме шығып алған. Е мое, крышам сындырасың ғой, е мое, өзіңдей бір азғын адам сияқты. Е мое. Ойбай, екі, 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 екі. Все, достар, екі, екі. Екінші этажға келдік. Давайте енді бізге кровать алу керек. Одан соң тағы да компьютер алайық. Давайте компьютер, компьютер. Одан соң бізге тағы да, все, ақша қалмады. Мә, ноутбук алу керек, 37 дейді. Қане? А, мына жерде жатыр екен ғой. Все, кеттік. Бізде 100 000 қалды. 100 000-ға тағы да не бар, достар? 100 000-ға не бар? Түк жоқ қой. Бізге 100 000-ға 108 000, 104 000. А, міне, 104 000-ға дверь бар. Осы дверьді неше рет алмақшы едім. Все, окон бар. Тағы да бізге 40-ын ақша керек. По идее, бағана кроватьты бекер алған сияқтымын ше, достар. Кроватьты бекер алған сияқтымын. Ойбай, ойбай, ақшам жетпейді ғой. Все, шығып кетейік, шығып кетейік. Кроватьты бекер алған сияқтымын, достар, менің ойымша. Все, кеттік. Тк, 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 тк. Біз қанша пайызын орындадық үйдің, достар? Үйдің біз 41 пайызы ғана ойладық. Ойбай, ойбай, достар, маған конкретно 24, 30, 50, 40, 80 миллиард миллион керек қой, достар. 1 миллиард керек қой маған. Е мое, достар, мына үйді соғу үшін маған өзімнен қымбат болайын деп тұр ғой мына үй. Не мынау? Ска осы затын сонша тұрады. Ема, ой, әкең, ема, екі жақтан қысып тастаған ғой. Короче, окон дейді, стул дейді. Опа, стул аламыз. Қане стул? Стулым қайда? А, мында екен. Бұл жер не болады, достар? 700-ға тағы да бір зат бар, 18-ге тағы да бір зат бар. Мә, бізге 1200-ден түседі, достар, 1200-ден түседі. Жаман емес, достар, жаман емес. Достар, дамып келе жатырық, дамып келе жатырық. Все, шығып кетейік үйден, шығып кетейік, достар. Достар, мен АФК-ға тұрып миллиард жинап алуға болады, бірақ мен онша сабырым шыдамайды. Е мое, бір зат көріп отқым келеді. Е мое, телефонда тағы да АФК-да тұрған көпке шыдай алмаймын, достар. И тағы да заряд көп кетеді, достар. Заряд көп кету кетуі мүмкін, одан соң Роблокс қуып кетуі мүмкін, мал болып кетуі мүмкін, сондай ғой, короче, достар, білесіздер ғой. Потолокты алу керек еді, ё-моё. А, жоқ, бізде потолок бар емес па? А, полка екен ғой, ё-моё. Стул алмаймыз, окон аламыз. А, жоқ, оконға ақша жетпейді екен ғой, сөйтсем. Полка. Все, кеттік, мына жақта алайық. Окон дейді, окон аламыз. Мә, тағы да не керек? Мә, қырғын зат керек. Достар, тогда мен АФК-ға тұрамын, достар, АФК-ға тұрамын, басқа не істеймін? Достар, давайте аймалаттарыңызды басып отырыңдар, сіздер үшін АФК-ға тұрайын деп тұрмын. 100 сағат, миллиард сағат, 200 сағат, 400 сағат, 500 сағат, 80 сағат, достар. Мен АФК-ға тұрайын, достар. Сіздер лайктарыңызды басыңдар, достар. Мен кеттім. Достар, қараңыздар, мен бір өзім жалғыз сұрап жатырмын. Достар, давайте кіріңіздер, ойнаңыздар, менің алдымда келіп жатыңыздар. Достар, давайте қараңыздар, жалғыз сұрап жатырмын өзім. Ё, достар. Достар, короче, мен 1 миллион жинауға сабырым жетпеді. Одан соң, короче, 700 мыңды құрта берейін деп шештім. Достар, давайте 700 мыңды құрта берейік, достар, 700 мыңды құрта берейік. Давайте кеттім мен, короче, екінші этажға барып 700 мыңды құрта берейін. Достар, по идее, бүгінгі бөлімде аяқтай алмайтын сияқтымыз осы үйді, короче, мына комната дайын. Осы үйді аяқтай алмайтын сияқтымыз, достар. Келесі бөлімде жалғастыратын боламын, достар. Тогда осы үйді келесі бөлімде жалғастыратын боламын, достар. Келесі бөлімді күтіңіздер. Давайте, өте әдемі болып шығады деген ойдамын. Давайте етіп бастық, одан соң раковина алып тастайық. Все, есік жоқ екен, бірақ полка алып тастайық. Все, готов. Мына жер уже дайын, достар. Енді бізге полканы алайық, достар. Болыпты, жарайды, полканы алдық. Оконды алу керек енді бізге. Оконды алдық, стулды алу керек, одан соң окон алу керек. Бізге ең маңыздысы окон, достар. Окон мықты, чем растение алу керек, достар. Мә, бір комнатаға почти, достар, аяқтап қалдық та, по идее. Иә, достар, біз почти аяқтадық, почти болдық деген сияқты. А, жоқ, әлі мына комната бар екен, достар, дверь бар екен. И все, достар, біз, короче, осы комнатаны жасасақ, достар, по идее, мына үй аяқталатын сияқты. Достар, қазір күтіңіздер. Достар, қараңыздар, мен былайынан үстінен қарасам, бізде лифт бар. И, короче, ана жерде қызыл зат бар. Үсті, по идее, үстін аяқтап тастау керек, достар. По идее, үшінші бөлімде мынаны смело аяқтайтын сияқтымыз, достар. Үшінші бөлімде осы үйді аяқтап тастайтын сияқтымын. Оның үшін, достар, аяқтау үшін мен ақша жинаймын өте көп, достар. Өйткені үшінші бөлімде арт жақтағы заттар деген қырғын, достар. Арт жақта деген заттар қырғын, соларды да алу керек болады, достар, бізге. Үшінші этаж, үшінші этажға келдік, достар. Қараңыздар, үшінші этажға келуге болады. Мә, біздің кондиционер бар ма еді, достар? Кондиционер бар екен, достар, бізде. Мен оны да білмедім, достар. Мә, мына жерде әлі салу керек қой. Мә, достар, стена алу керек, одан соң тағы да бір стена алу керек, достар. Мә, ема, стена деген бар ғой, стена де. А, мен үшінші этажды білемін, достар, үшінші этаж білемін. Бір баланың үйінде көрген бұл үшінші этаж, достар. Короче, бізде тренировка жер болады, достар, тренировка қылатын жер болады. Өздеріңіз де біліп тұрған шығарсыздар ана заттарды алғаннан соң. Достар, қазір күтіңіздер, тағы да ақша жинау керек, ё-моё. Давайте, достар, тогда мен екінші этаждағы анау мынау заттарды алып тастай салайын, достар. Одан соң видеодан тыс кішкентай заттарды алып тастайтын боламын бірінші этаждағы. Давайте екінші этажға барайық. Біз екінші этажда, бізге қайда бару керек? Сен кет, бар. Все, бізге мұнда растение алу керек, достар, растение алу керек. Одан соң стулды кейін аламыз, достар. Стулды видеодан тыс алатын боламын, өйткені қайшы 110 долларды құртқым келіп тұрған жоқ, достар, видеода. Все, достар, бізге мына жердегі жетпейді ақша, ептік ішек. Мә, достар, душ, душ бізде, қараңыздар, айнасы бар жерде мына жақтан адамдар көруге болады ғой. Не деген гениальный, достар, айтыңыздаршы. Мә, достар, комментарий жазып кетіңіздер, қандай ойлаған, мына қай оймен ойлаған разработчиктер, комментарий жазып кетіңіздер. Давайте лифтпен үшінші этажға шығайықшы, ё-моё. Үшінші этаждан бізге, короче, стена алу керек. Давайте стена алайық. Опа, все, бізде стена бар. Тағы да стена алу керек. Ма, мына жерде әлі көп зат алу керек, достар, бізге. Давайте, достар, үшінші бөлімде, ойбай, уже бұл нешінші бөлім, достар, мен білмеймін. По идее, бұл бізде нешінші бөлім, достар? Бірінші, екінші, үшінші, төртінші бөлім сияқты, достар. Иә, бұл бізде, короче, төртінші бөлім, достар. Төртінші бөлімде, иә, төртінші бөлім, бесінші бөлімде, достар, аяқтайтын сияқтымыз. Достар, бесінші бөлімде аяқтайтын сияқтымыз. Кеттік, достар. Ана жерді аяқтап тастайық, достар. Екінші этажды аяқтап тастайық, достар. Давайте екінші этажды аяқтап тастайық. Қазір күте тұрыңыздар, достар. Менде 300 мың бар. Қазір 300 мыңды құртатын боламыз. Қазір күте тұрыңыздар. Біздің үй, по идее, әдемі көрініп тұр, достар. Үй деген әдемі болып тұр, достар. Үйге базар жоқ, достар, үйге базар жоқ. Кім разработчик болса да, базар жоқ, достар. Бірақ маған туалет онша болмады, достар. Туалет деген бір Болып қалды. Все, мұнда 110-ға, ойбай, шығып кетейік, достар. Мына үйге адасып кіріп қалдық. Кеттік ана үйге. Ана үйге барып, бізге, достар, стена. Мә, мен дверь әлі алмаған ба? Ема, ұят қой. Крыша алу керек тағы да бізге. Крыша болған соң, бізде свет та болады. Свет че то бізде ашылмай жатыр, достар. Свет че то бізде, а, все, ашылды свет. 55 000 дейді ғой. Ема, свет бәле екенсің сен де, е мое. Мә, достар, мына жер дайын бізде. Мен қанша пайызын орындадым? 46% болады, достар, болады. Давайте, 99 000 қалды бізде. Ең соңғы зат, давайте, сен бол, давай, 110-ға, достар, стул болсын бізде ең соңғы зат. Давайте, маған 10 ақ доллар керек. 10 ақ доллар ма? Иә, 11 доллар керек, 11 доллар. Иә, маған 11 доллар ғана керек. 11 доллар жиналып қалған уже, достар, по идее, 100 жиналып қалған сияқты. Иә, бәсе, білмедім. Все, достар, по идее, достар, тағы да кішкене 100 доллар жинап қалса, соңғы зат екінші этаж, барлығы бітетін сияқты, достар. Бірінші этажды мен видеодан тыс жасап тастаймын смело, достар. Видеода мелочьтарды көргілеріңіз келмейтін шығар. Все, кеттік, достар. 110-ға стул алып тастақ, достар. Тағы да бір зат шықпашы, пожалуйста. Бәсе, біліп едім, стул, стул шығады ғой. Тағы да камень аламыз. Мә. Әй, достар, үстеді ғой енді, достар. Болды, достар, соңғы заттар енді осылар болады. Соңғы зат, достар, екінші этажда болады, достар. Соңғы зат екінші этаж болады, достар. Бүгінгі видео соңғы заттары екінші этаж болады, достар. Екінші этаж болады, достар, екінші этаж. Все, мына 100 000 жиналмаған ба? Е мое, ұят қой. Үш 30 жинап алдым, кішкене болсын. Все, 35 000. Жоқ, достар, екінші этаждың 200 мыңға тұрған затын алмаймын мен, никогда алмаймын. 200 мыңға тұрған затын алмаймын, достар. Кейін аламын, достар, кейін аламын. Все, кеттік. Анау тағы да анау заттарды алып тастай салайын. Екінші этаж. Все, кеттік, достар. Лифт кайф екен, сразу шығарып тастайды, телепорт жасайды, сондай бір зат қой. Все, кеттік. 39-ға ТВД дейді. Все, ТВД алынды, достар, ТВД алынды. Все, бізде бітті, достар, мына жер бітті, достар. Бізге екінші этаж по полной аяқтадық, бірақ ананы айтпай ақ қояйын енді. А, достар, бізде бірінші этаж аяқтауға болады ғой, бізде 100 000 қалды, достар. Все, достар, соңғы заттар бізде стулдар болады, достар, стулдар болады соңғы заттар. Все, все, стул алдық. И үйіміз деген әдемі болып қалды, достар. Үйіміз деген кең. 1 доллар жетпейді, әкесі, 1 ақ доллар жетпейді. Сол 1 ақ долларға енді барып келемін 2 километр жерге. Епті, ешектер өйстіп құртады ғой енді. Мә, кішкене аз аз қылып берсе болады ғой. 130 000 жинап қалыпты, алайық. Все, ей, алынбай қалды ғой. Все, алынды, достар, 174 000. Давайте, аямалдықтарыңызды басып отырыңыздар, достар. Давайте, соңғы зат бізде бірінші этажда болатын сияқты, өйткені бірінші этажда подвалды алмаймын мен никогда. Ойланба, подвал деп тұр ғой, короче. Все, стулды алайық, стулды алайық. Все, наконец то бітті, достар. Достар, болды, аяқтаймын мен видеоны. Достар, мына отырып алайыншы. Все, достар, бүгінгі видео ұнаған болса, лайктарыңызды басып кетіңіздер, подписчик етіп кетіңіздер. Давайте, достар, келесі бөлімге күтіңіздер. Давайте.